Әйелдер түрмесіне есірткі тасымалдап жүрген ер адам құрықталды. Мекеменің сыртында жүрген жанның іс-әрекеті күдік тудырып тексере келе, одан есірткі табылады. Кейін оның дуалдың маңына бір пакет наша жасырып қойғаны белгілі болды. Ер адам Алматы облысының тумасы Петропавлда пәтер жалдап тұрған. Тәртіп сақшылары оның үйінен 84 грамм кристалды және 17 бума синтетикалық зат тәркілеген. Бұл фактіге қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 197-ші бабына сәйкес іс қозғалды. Тергеу жүріп жатыр. Күдікті 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін.